Енді жаңа сізге қосымша сұрау беріп кетейін да, егер мүмкін болса, жаңа өзіңіз кәптің басында айттыңыз, нерв системасына тәсір етеді адамлардың деп, қандай да бір қорқыныш. Енді қазіргі кезде де кейбір жасларымыздың сол нерв системасына тәсір еткендігінен ба, яки басқа себептерден ба, қазір жасларымыз сол жаман жолдарға көбінеміз, мысалы үшін телефондардан жаман сайтларға кіріп кетіп жатырды. Енді ол жасларымыздың нерв системасына осы оқуына қандай тәсір етуі мүмкін? Енді өзіңіз жасылардың докторы есебінде қандай мәслихат бересіз бұл жерде? Енді мен мәслихат берем, қазір мектептің оқушыларына барлығының қолында телефон, әр неге кіріп кетіп жатырды, соларды бір шектеу керек деп ойлаймын да. Шектеп соларға көп не айтып, мәслихат айтып, соларға көбірек не беріп тұрмыз керек. Итібар беріп, уақытында қарап, үйге барып, келгеннен кейін балаларға қарау керек. Мектепте біздерде бірақ рейд өткізіп тұрады. Мектеп дәуірінде папирос шегіп жүрген балалар бар ма, телефон алып жүрген балалар бар ма, біздерде ол тексеріліп тұрыпты. Соны күшейтуіміз керек деп ойлаймын мен. Бұл қандай да бір жақсы идея болды, меніңше қосымша. Енді қазіргі кезде сол кейбір адамдардың арқасында алданып қалып отырған қыздарымыз да бар да, жаман жолдарға кіріп кетіп. Енді олардың да негізі ең өзінде түптерегінде ол қыздың өзінде ешқандай айып жоқ, бірақ кейбір ата-аналары тарапынан не болмаса басқа бір танымайтын адамдар тарапынан жаман жолдарға кіріп кетіп жатқан қыздарымыз да бар. Енді олардың да мен ертеңгі күнім жоқ, келешегім жоқ деген бәрібір нерв системасына тәсір етеді да енді олар. Енді сондай қызларға сондай уазиятлардан шығып кету үшін қандай мәслихат бересіз? Енді мен ол қызларға мәслихат, біздерде енді мектеп дәуірінде мынандай ата-аналары Қазақстанға қызларын еркін тастап кетеді да. Мен ойлаймын, мектеп дәуірінде үйіңде тәрбиеленіп отырған балалардан ітібарлы болу керек. Қызым қаяққа баратыр, қаяқта, кімменен, достары кім бұның, кіммен сөйлесіп жүріпті. Отырыспақларға көбірек жібермеу керек, кеш құрын қыдыртпау керек. Негізі адажы болса, 9-дан кейін адам шығармау керек балаларды. Үйге кетпе, тәртіпті күшейту керек. Мен өзім қызларға қаталмам да. Мен былай болып көрінгенімен қызларға қаталмаймын. Мен қызларға айтамын, сіздер бірінші оқуды орынға қойың, оқуыңызды оқың, жейтұғын наныңызды табың ертең, сонан кейін қожалық боласыздар деймін. Қызларым тұрмысқа шығып отырғанда айтқанмын мен қызларым, қызыма да, сен тұрмысқа шығып отырсаң, өзіңнің қалегеніңе шығып отырсаң, сен барған үйіңде күйеуіңнің көңілін таба алмайтұғын болсаң, ата енеңнің көңілін таба алмайтұғын болса, ондай келіннің, ондай қыздың бұл жерге керек жоқ. Менің үйімде енді саған жай жоқ деген мен. Негізі мен оған жай жоқ деп емес, енді ол қыздың мен үйіме қайтып келуіне жол қоймау үшін айтып отырпанда, қазіргі ата-аналарды көремен мынандай махалледе де барамын ғой нелерге. Қызым ішіме сыйған қызым сыртыма сияды дейді да. Иә, ондай қылып тәрбиеламау керек. Сен сол үйге бардың, сол үйдің ашысын да көр, тұщысын да көр, мазасын да көр, барына да көр, жоғына да көр деп біздер тәрбие беруіміз керек. Біздер тәрбиені басынан бастасақ, біздер сол өзіміздің ниетімізге жетеміз. Әлбетте жүрді жақсы. Енді қарбір, енді сізге бұл мәслихат үшін жүрді үлкен мінетдарлық білдіреміз. Енді сол өзіңіздің тарауыңыздан бөлек, енді өзіңіздің өміріңізге қайтсақ, яғни менің әлбеттегі сұрауым, өзіңіздің өміріңізде жүрді бір қатты қиналған дәуірлеріңіз болды ма? Енді менің қиыншылық көп, соның ішінде бір қатты қиналған дәуірім сол 2016 жыл ноябрь айында өмірлік жолдасымның қайтыс болғаны қатты маған қатты ауыр жыл болды. Қатты қиналдым, бірақ маған Құдай тағала сабыр берді. Алдымда ұл қызларым бар, солар үшін жасауым керек деп өзіме не бердім. Кейін 2017 жыл президентіміз Сағлам аулат пункті тарапынан маған шұқырат медалын берді да. Сол уақытта мен еліде жасауым керек екен, мен халқым үшін
халқының балалары үшін қызмет етуім керек екен деген менде сол уақытта қайтадан нем оянды да. Мен қолдап-қуатлағаны, со менің азғантай жұмысымды бағалағанына мен қатты минаттар болдым. Мен қайттан жұмысты қайттан басладым. Демек, сол жақсы. Демек, сол қиналған уақытларыңыздан шығып кету үшін бір тарапынан сол жәмиеттің сізге етібар қаратқаны себеп болған еді. Сол жақтан шығып кету үшін. Хамзе, сізге кімдер сол кезде қолдау көрсетіп, сондай уазеттен шығып кетуіңізге сізге себепші болған? Енді сол уақытта мені қолдау көрсеткен сол өзімнің жұмысым. Жұмысымдағы сол өзімізбен бірге істейтін шипагерлер үйімізге келіп, сұлу, енді сен күйеуің өліп қалды, бірақ жұмысың дауам етуің керек деп, мен сол жұмысқа алдандым. Жұмыс істедім, қызым балам контракт деді. Сол кешқұрын ісменде тұраман, нәубетшілікте тұраман, күндіз жұмыста, сол уазияттан шығып кетуіме сол жұмысым себепші болды да. Алдымда ұлым, қызларымның барлығы, ағайын туғаным, әмес қолады ғой кеп. Әлбетте. Шыдағысы, демек, сондай қиыншылықтардан шығып кету үшін, әлбетте, енді осы жерде халқымызда бір әжайып көп барды. Сен үш затты таңдаудан қателесіп, бірінші жұмысыңды, екінші өмірлік жолдасыңды, хамде қоңсыңды адаспасам. Аха, енді сол кезде сіздің жұмысыңызды дұрыс таңдағаның себеп, сіз сондай қиын уазияттардан жұмысыңызбен алданып шығып кеткенсіз. Жылықсы, енді бүгінгі күнде жұмысыңызда өзіңіздің абыройыңызға ие, жәмиетте өз орнын тапқан хайал сыпатында, хайаларыңызға қандай сол өзің сізге ұқсап жәмиетте өз орнын табу үшін, хамде шаңырағын жәмиетпенен, жәмиеттік жұмыспенен бірге қосып алып бару үшін қандай позитивтер керек болады деп ойлайсыз? Енді сол біріншіден сабыр. Сабыр керек. Алдыңа бір екіншіден өзіңе сенім керек. Алдыңа қойған мақсаттың со қандай қиыншылық болса да соны жеңіп өту керек та. Мен сол нәрсеге ерсе мен соны қыла аламын деген неде болу керек та адам. Сенімде, сөзге қайтар. Адам мехрибан болу керек. Сол зирек, шаққан болу керек та адам. Сол мен өзім әр жылдың сол январь айында мен өзіме мен мына сол жылы мына затларды істеуім керек деп алдыма реже қоямын. Егер сол режимді істеп барамын, егер менде бітпей қалған реже болатын болса, мен оны ендігі жылдың басына қоямын да, сөйтіп жұмыс алып барамын. Демек, өзіңізбен есептасып, сол істерді өзіңізбен, мысалы үшін, мына затты режелестіріп, баруда сіздің жұмысыңызға нәтижелі болуына тәсірін тигізеді, пайдасын тигізеді. Аха, жылдар жақсы. Кейін сол мына адам көбінесе алғыс алу керек та, алғыс алып жүрсе жақсы болады. Сол бізде кішкентай уақытымызда ойнап жүрген уақытымызда кемпір апаларымыз отырып айтатын еді. Алтын алма дуа ал, дуа алтын емес пе деп. Сол уақытта ол не зат екен деген түсінікті түсінбедік. Енді үлкейе келіп оны түсіндік. Дұрыс қанша алғыс алсаң, сол алғыс астен сен әмі жұмысының жүрісуіне себепкер болады екен деп ойлаймын. Енді қар бір, енді нөпеттегі сұрамыз сізге, біздердің өмірімізде болатын қар бір нәрсе, ол біздердің тағдырымызге жазылған, тағдырымызге байланысылы деген түсінік бар да адамларымыз, халқымызда. Енді сіз ол түсінікке қалай қарайсыз? Енді мен ол түсінікке онша дұрыс деп қарамаймын, себебі тағдырымде жазылғаны болады деп отыра берген мен еш нәрсе болмайды. Со алдыға талап қойып, соған талпыну керек. Соған жетісудің қандай жолы бар, соны істеу керек. Не зат, бір затты құрбан қылып, екінші затқа жетсесең дейді ғой. Сондай қылып әрекет етіп, соны істеп бару керек деп ойлаймын. Енді осы жерде сізге қосымша сұрау. Жаңа өзіңіз айттыңыз, бір затты құрбан қылып, бір затқа ерісу керек деп та. Енді сіз де ең дәстүрлі сол медицина тарауын таңдаған кезіңізде ешкім қарсылық көрсетпеді дедіңіз та. Енді бәрібір жаңа өзіңіздің сөзіңізге қайтатын болсақ, бір затты құрбан қылу керек дегенде сіз не затты құрбан қылғансыз осы дәрежеге жету үшін? Енді мен сол уақытларда, мысалы, бала тудым, қыз тудым, мен соларға қарамадым да. Сол оқуым мені қалып кетеді деп не. Сол мен бірінші орынға оқуды қойдым. Сол оқуды бітірсе менің жейтін наным деп та. Сондай неде істедім, мақсетті істедім. Қашыда жақсы. Енді нөбеттегі сұрауым көрсетуіңіздің бұл дәстүрлі сұрау десек те болады. Яғни, бақыт дегенде не түсінесіз?
Енді бақыт дегенде сол елімізде тыныштық болса, шаңырағыңда ұл-қызларың аман болса, ағайын туғанларың аман болса, достарың аман болса, соны сілейтін жұмысың болса, сол бақыт деп ойлаймын мен өзім. Әлбетте, сізге де көрсетуімізге ажыратылған уақыт енді өз жұмағына жетіп бармақта. Енді осы жерде замаласыларымызға өзіңіздің тілегіңіз болса, айтып өтсеңіз болады. Енді со мен көр құрметті көрушілер, со сілерді һәр бір шаңырағыңызда аманшылық, денсаулық, со мына кіріп кетірген жаңа жыл байрамы да құтлы, әуметлі, дәулетлі жыл болсын. Елімізде аманшылық болсын, со мына коронавирус жоқ болсын деймін. Әлбетте, сізге де алдағы жұмысларыңызда, сол шаңырақта үлкен бақыт тілеп қаламыз, және тасқын табыстар тілеп қаламыз. Көрсетуіңізге уақыт ажыратып келгеніңіз үшін және үлкен, және бір мәрте үлкен минеттілік білдіріп қаламыз. Рахмет. Рахмет сізге де, Ерует қызым. Сау бол. Міне, әзізлер, ұсынуменен көрсетуіңізге ажырылған уақытта өз жұмағына жетіп бармақта. Біздің көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген үшін Шақсарай Мүлей Тауымлар Администрациясына қамды жамаатіне үлкен мінеташылығымызды білдіріп қаламыз. Көрсетуіміздің нөбеттегі саңларында және көріскенше, қош сол аманлықта болу.